Jahan tanu zamanında bәсекеге қабілетті болудың көрсеткіші білім деңгейімен өлшенеді. Егемен еліміздің болашағы жас буынды қоғамдық өмірге бейімдеп, ғылымға бағдарлап, білім беру жүйесін халықаралық биікке көтерудің кілті ұстаздардың қолында. Ұстаздар мемлекет пен қоғам арасындағы алтын көпір тәріздес. Мемлекеттің идеологиясы, қоғамның дәстүрі мен құндылықтары, адамзаттың асыл қасиеттері. Ғылым мен өнердің мұралары ұстаздар арқылы ұрпақтан ұрпаққа жол тартады. Ертеңгі мемлекеттің болмысы ұстаздың бүгінгі тәлімінде. Жаңа формация педагогы рухани дамыған әрі әлеуметтік тұрғыда есейген, педагогикалық құралдардың барлық түрлерін шебер меңгерген білікті маман. Өзін өзі әрдайым жетілдіруге ұмтылатын шығармашыл тұлға. Ол баланы жеке тұлға етіп қалыптастырушы, тәлім тәрбие бастаушысы, ұлтқа жол нұсқаушы. Мұғалімнің мәртебесі қашанда биік болу керек. Бұл ең алдымен ұстаздың өзінің жеке басына, өзінің кәсіби біліктілігіне байланысты деп ойлаймын. Екіншіден үкімет тарапынан мұғалімге жасалатын әлеуметтік тұрмыстық жағдай, осының бәрі мұғалімнің қоғамдағы орнын анықтайды. Ендеше мұғалім сол өзінің қоғамдағы орнына сай білікті, өзінің кәсіби міндетін адал атқаратын, жауапкершілігі мол, жан жақты жетілген ұстаз болу керек. Ақпараттық технологияның қарыштап дамуы санамызға да өмірімізге де түбегейлі өзгерістер әкелді. Адам капиталына қойылатын талаптарды өзгертті. Сапалы білім, жаңа дағды, креативтік ойлау, цифрлық сауаттылық қарқынды дамудың алғы шартына айналды. Педагог мәртебесі туралы заңында қарастырылған бағыттардың барлығы мұғалімнің жеке дамуы мен оқу процесін жетілдіруге мүмкіндік береді. Атап айтқанда, оқыту мен тәрбиелеудің жаңа авторлық әдістемелерін жасау және қолдану, оқулықтарды таңдап алу, ақпараттық ресурстарды тегін пайдалану, мұғалімнің біліктілігін арттыру мен тағылымдардан өту формалары бойынша кәсіби құқықтарын кеңейтеді. Таз мәртебесі философиялық, психологиялық, тарихи, әлеуметтік астары бар қадірлі ұғым және қоғам жауапкершілігін анықтайтын өлшем. Педагог тұғыры, қоғам мен мемлекет тұғыры. Қай мемлекет ұстаздарына қатысты қандай саясат ұстанса, мемлекеттің беделі де соған сай қалыптасады. Қазір қоғамымызда мұғалімнің мәртебесі артып келеді. Мемлекетіміз мұғалімнің әлеуметтік, материалдық жағдайын жақсартуға, педагог мәртебесінің жоғарылығына бағытталған бірталай іс-шараларды жүзеге асыра бастады. Білім мазмұнын жаңартуға, оны ғылыммен ұштастыруға, материалдық техникалық базаны нығайтуға көп көңіл бөлінуде. Түптеп келгенде, педагог беделі заңмен емес, қоғамның ар-ұятымен, жауапкершілігімен шегеленеді. Біздің мың жылдық дәстүрімізде ұстазды сыйлау парыз екені ерекше назарда болған. Ендеше педагог мәртебесі туралы заңның қорғаушысы да, қолдаушысы да, дәйегі де, мәйегі де қоғам. Ұстаз мәртебесі бұл мемлекетіміздің мәртебесі. Мемлекетіміздің ұстаз мәртебесіне білім беру саласына көңіл бөлуі бұл болашағымызға қойылған инвестиция деп ойлаймын. Егемен еліміздің ертеңі білімді, зейінді ұрпақ десек, осы бағытта барлық күш-жігерімізбен еңбек етуіміз қажет. Білім беру жүйесінің сапасын арттыру үшін педагогтардың нақты қажеттіліктері есепке алынады. Мұғалімдерді кәсіптік тұрғыдан дамытуын ынталандыру шаралары да қолға алынған. Білім саласын дамытуға қосқан үлесі, кәсіби қызметіндегі елеулі еңбектері, оқушылардың жетістіктеріне байланысты қосымша төлемақы беріліп тұрады. Бұл да мұғалім үшін үлкен қолдау
және олардың шығармашылықпен ізденіс жасауына әрі қарай мотивация болып табылады. Сонымен қатар, қоғамдағы педагог мәртебесінің артуы жастардың педагогика мамандығын таңдауына, кәсіптік қызметіне деген құштарлығының өсуіне үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Білім беру ісінде қажырлылық, қайсарлық, шығармашылық, ізденушілік, табандылық қажет. Осы қасиеттер арқылы өз қызметіңнің жемісін көресің. Қазіргі уақытта мемлекет тарапынан педагогтерге қолдау көрсетілуде. Педагогтердің оқу процесін жетілдіруге, оқытушылар мен білім алушылардың шығармашылығын дамытуға үлкен мүмкіндіктер жасалуда. Бүгінде мемлекетіміз жас мамандарға үлкен қолдау көрсетіп, олардың жан-жақты жетілуіне, кәсіби дамуына, біліктілігінің артырылуына жағдай жасап отыр. Білім және ғылымды интеграциялау арқылы тың жаңалықтарды енгізуде, цифрлық білім берудің жаңа мүмкіндіктерін игеруде жас мамандар да өз үлестерін қосып келеді. Мемлекет тарапынан осы орайда жас ұстаздарға қамқорлық жасалып, үлкен сенім артылды. Сондықтан біз өз кезегімізде аға буынның ағартушылық ізін жалғастырып, еліміздің болашағын жарқын етуге тырысамыз. Барша адамзат дамуының шамшырақ тұлғасы және ел мен елдіктің, білім мен біліктің ұйытқысы ұстаз. Әлемдік деңгейде педагог өз ұстанымындағы ұстаз ұғымының сипаты, мән-мағынасы қашанда айқын. Ол мазмұны мен бірыңғай ізгіліктен ғана тұратын кәсіп. Ұрпақ пен ұлтқа, адамзат пен болашаққа арналған өмір сүру салты. Менің тұлғалық педагогикалық қосқарасым бойынша білім философиясы модификациялық, комбинаторлық және түбірлі инновация бағытында дамуы керек деп есептеймін. Өйткені оқушыға білім ортасын құруда әр ұстаз уақыт талабына сай жылдам өзгеруге дайын болу қажет. Мен үнемі өз тәжірибеммен бөлісуге дайынмын. Біз бірлесіп педагогикалық мамандықтың мәртебесін қоғамға дәлелдей аламыз деп сенемін. Алты алаштың баласы бас қосса, төр мұғалімдікі. Сондықтан ұстаз мәртебесі қашан да биік болуға тиіс.